Жаңа бағыт, жаңа қадам бағдарламасы аясында Тұрар Рысқұлов ауданында 15 ауылдық округті қамтамасыз ету мақсатында ветеринариялық дәріхана ашылды. Нысан барлық талаптарға сай қажетті дәрі қоры жеткілікті. Айта кетейік, ауданда 121 ветеринар маман қызмет етеді. Келер жылы ауданда барлық 121 ветеринар маман арнайы бірде үлгідегі қызметтік киіммен, салаға қажетті барлық құрал-жабдықтармен қамтылады. 2021 жылға бекітілген жоспарға сәйкес эпизодиялық жағдайды тұрақтандыру мақсатында ветеринариялық іс-шаралар тиісті деңгейде аталуда. Биылғы жылы ветеринария басқармасынан бағытталған жаңа қадам, жаңа бағыт атты бағдарламасына сәйкес Тұрар Рысқұлов ауданының ветеринариялық станциясы тарапынан 15 ауылдық округтің ветеринариялық бекеттерінде алғашқы көмек көрсетуге арналған дәріхана ашылды. Қазіргі уақытта әр ауылдық округ ветеринариялық бекеттерінде бір-бір маманнан бекітіліп, өз деңгейінде жұмыс атқаруда. Сондай-ақ, ветеринария мамандары тарапынан ауыл тұрғындарына түсіндірме жұмыстары үздіксіз жүргізіліп, тиісті деңгейде жұмыс атқарылып жатыр. Данагүл Жанатқызы, Ернар Сегізбаев, 77 News.